басында енді алаш прайт деген аты болған жоқ алаш топ орындап жүрген қастерлі алашымың деген өлеңі бар ғой сол өлеңді мен үлкен қал, қалам ақысын төлеп алтай қаншама өлеңді жібердіп жарылқасын деген ағамызға мен арнайы осы өлеңді өзім жаздырған алаш прайттың бұл гимн еді да негізі бұны көбісі білмейді сол кезде біз кешке бастаймыз жарысты азанда қайтамыз үйге қырық жекпе жек, -жек өткізген күндер болды бір күнде мен қайрат ахметов пен осы арман оспановқа үміт арттым да полкунин қатты өсіп кетті ма әлде арманымыздан өспей қалды ма соңғы әлем чемпионатына қатысқанда үшінші рет арманның жаңағыдай қанынан бір допингке қатысты бар заттар шыққан ен ол үшін үлкен қателік болды бірақ төрт жерден жағы сынды бұл әңгіме бірінші рет айтылып отыр бұл америкада ондайдан қатты қорқады сол қазақтың өз арасында бақталастық қой еңбегімізге балта шапты деп айтуға болады айналып келген кезде арман арманнан маған размер жақын болып кетті да айтқанда бірақ бір рет қатты кеткен кезде шақырып едім кемеді кез келген осы кәсіби спорттың болашағы тек америкада да былайша европада да емес ресейге кірсең болото армысыздар ардақты ағайын бүгін берен бағдарламасының кезекті шығарылымы бізде қонақта алаш прайд клубының президенті данияр қасқарауов қош келдіңіз данияр ассалаумағалейкум данияр қасқарауовтың енді есімі көпшілікке жақсы мәлім алаш прайд клубын құрып осы елімізде аралас жекпе жектің дамуына өлшеусіз үлес қосып жүрген азамат осы алаш Байдтің арқасында елімізге талай спорт жұлдыздары келді талай жарыстар ұйымдастырылды талай қазақтың қайсар үлкен аренаға шықты енді әңгімеміздің әлқисасын осыдан бастасақ алаш құрудағы мақсатыңыз қандай еді данияр мырза енді өзіңіз де осы ерееіз жек, жекпе жекке жақын ба едіңіз әлде осы спорт түріне қалай қызықтыңыз енді 2010 мың оныншы жылы құрдық алаш пайт деген басында енді 91 бірінші жылы қазақстанда осы бірінші қажымұқан атындағы спорт мектебіне еркін күрескеге оқуға түстік содан кейін төрт жыл оқыдық одан артынан 96-98 жылы орталық спорт клубында әскерде болдық енді өміріміздің бәрі спортқа тікелей қатысты болғаннан кейін сол жылдары осы жекпе жек өнері көріне бастады ufc ді көре бастадық одан кейін өзімізде бірлі жарым универсальный бой деген өтті осы балуаншалақта негізін айтқанда жекпе ә, жекке қызығуын қызықтық бірақ оны ашамыз деген ешқандай ойда болған жоқ еді бірақ кейін осы кәсіпке келіп ә, ә, алғашқы кәсіпте ақша тауып жүрген кезде бір жігіттер осындай жекпе жек клубы ашайын деп жатырмыз деген жоспарлармен бөлісіп соның басы бар аяқ жоқ екенін мен көргеннен кейін көзінде оты бар жігіттерді мен тастап кетуге дұрыс емес деп шештім да содан кейін бұл жұмыстың ө, жүгінің ауыр екенін мен білдім өте үлкен жұмыс екен, бұған өте үлкен уақыт керек қаражат керек екен бәрін білдім кез келген жұмысты бастағаннан кейін енді оны аяғына дейін апару ол мен негізгі өзімнің мақсатым сондай сол себептен басында енді алаш прайт аты болған жоқ басында осы асұлан тоқтарбаев ержан естанов ақылбеков төлеген сияқты жігіттер келіп қайрат ахметов келді қуат хамитов сияқты жігіттер келіп содан басталғаннан кейін енді кез келген спорттың негізгі мақсаты қарап отырсаңыздар басқа өнер саласына қарағанда спортта қазақтың геймін ойнайды әнұраны ойнайды содан кейін біздің көп үлкен ареналарда көтеруге мүмкіндік болғаннан кейін бұл дегеніңіз қарап отырсаңыз артта өсіп жастарға халыққа мысалы үлкен рухани байлық береді көздерінде бір мақтаныш пайда болады дегендей сол себептен өзіміздің тарихымызға өзіміздің мәдениетімізге бір ортақ болатын қазаққа жалпы ортақ осы алаштың атын әлемге танытайық алаш азаматтарының армандап кеткен арманын бізде жалғастырайық деген ойменен алаш прайд деп қойдық енді алаш прайд деген сөздің негізгі түбі енді алашты мен ойлаймын барлық қазақ түсінеді ал прайд деген сөзді сол кезде ә, әлемдегі ең танымал осы жапонияда прайд деген тұжырым болған осы александр емельяннико федор емельяннико харитоновтар сол жерде төбелескен соны осы біздің алаш прайдтың жігіттері айтты біз енді аға не осы жұмысты бастағаннан кейін әлемге танымал болуымыз керек прайдты дүние біледі ағылшынша прайт деген жазумен осыны бастайық деп соған жаң алаш деген сөзді жалғап алаш прайт деген осындай команда құрылдық сонымен күніне екі мезгіл жаттығу жігіттер азаннан кешке дейін дайындықтың үстінде жүргеннен кейін бұл жігіттерге жарыстарға қатысу керек әлемдік ареналарға ашу керек соны ойлана келе амалдың жоқтығынан біз жарыс ұйымдастыруға тура келді ең О, оның алдында сіздер жарыс ұйымдастырмастан бұрын өздеріңіз бір жарыстарға апарып жүрдіңіз ғой қатыстырып жүрдіңіз солай болды ма жоқ сол ең алғашқы жарысты біз қапшағайда далада гран при ривера деген турнир ұйымдастырдық сеткіні құрып осы білгенімізше өзбекстан қырғызстан ресейден азаматтарды шақырып восьмерка дейді ғой бір бесте сегіз адам сол восьмерка гран приде жаңағы біздің қуат хамитов төбелесті айыпхан камалов деген өзбекстан спортшы қатысты ақтілек жұмабекұлы деген елдар құдайбергенов деген осы спортшылар қазір танымал болып жүрген спортшылардың бәрі осы бір картада бір восьмеркада шықты бұл жерде чемпион жаңағы айыпхан камалов болды осы жарыста ержан естанов қатысты аслан тоқтарбаев қатысты қайрат ахметов қатысты одан кейін махир мамедов қатысты төлеген ақылбек жаңа апарин деген ауыр салмақтағ ресей азаматымен енді жарыс бірінші жарыстың өзі өте жоғары деңгейде өтті бәрімізге ұнады Ө... содан кейін екінші жарысымызды енді біз үлкен қылып өткізсек деген жоспарладық дегенмен ұйымдастыруға болатынына көзіміз жетті содан кейін енді алаш Прайд деген промоушн құрдық енді алдында бойцовский клуб болса енді промоушн құрып сонымен енді жаңағы литвадан Данат симонайтс деген жігітті шақырып ақылдасып ол жігіт енді европада англияда японияда үлкен жарыс ұйымдастырып жүрген сонымен кеңесе отыра ол бізге ақылын айтты егер жасаймын десеңдер мүмкін громкий қылып жасау керек шығар мынандай мынандай әлемдегі танымал америкада жүрген ufc шығып жүрген спортшылардың мысалы тізімін берді оның ішінде емильяниканы имильяника федорды қонақ ретінде шақыру деген жоспар болды енді қарап отырсақ оның қаражаты да үлкен сосын мен енді Фе... деген ол кезде аты деген жер жарып тұрған кез болғаннан кейін оны құр қонақ ретінде келген бізге қызық. Қызды. одан гөрі төбелескені бізге көбірек қызық болатын шығар деп енді фамилиялар бірдей болғаннан кейін енді өзі федор ол кезде шақыру мүмкін емес ол шықпайды оның контрактісі бар інісі александрдың бос болғаннан кейін біз александрды басты кездесуге жаңағы төгелеген ақылбек қойдық сол кезде енді жарнама шыққан кезде қазақстанда біріншіден емельяннико келет, ол тек қана келмейді жаңағы түлігімен басты кездесуде деген бұл үлкен жарнама болды сөйтіп басталған 2010 мың сол енді мысалы шақырдыңыздар александр емельянкон федор емельянико соңғы император деген атақпен он жыл бойы ешкімнен жеңілмеген данықты спортшы соның туған бауыры ол да енді өте беделді спортшы ғой әлемде беделі өте зор болды сол кездері даңқы дүркіреп тұрды солардың бәрін шақыру қиындық туғызған қаражаттың бәрін қайдан таптыңыздар мысалы оның бәрі енді олимпиадалық емес спорт түрлерінің жай күйі белгілі ғой оның үстіне аралас жекпе жекке енді ол кезде бір өмірі қатты қаржы құя қояды дегенге сену қиын еді сол мәселе қалай шешілді қолдау көрсеткендер кімдер болды енді алғашқы қаражатты басында енді ешкім танымайтын болғаннан кейін біреуден барып бір қаражат сұрауға да ол ертерек болды дегенмен көмектескен азаматтар бар енді сол кезде жұмысымызда өте жақсы жүріп жатқаннан кейін алғашқы турнирді өзіміздің қаражатқа ұйымдастырдық ол кезде билет те жақсы өтті халық толды сөйтіп алғашқы жарысымыз былайша айтқанда жалпы сәтті өтті деп айтуға болады содан кейін джефф бонсонды шақырдыңыздар ufcің жұлдыздарының бірі енді одан кейін бірінен кейін бірі ақырындап жарыстарды ұйымдастыруға тура келді бірақ көрдік үлкен уақыт кететін қаражат қаншама жарнама керек ол кезде интернет дұрыс әлі дамымаған жаңағы әрбір көшеге жүгіріп жүріп базарларға жаңағы плакаттарды іліп ілген плакаттарды үйлеріне алып кетеді жаңағы жыртып енді ондайды көрмеген енді мынау былайша айтқанда қазір көп айтылып жатады ғой осы кім бастады кім не қылды деген сияқты бізге дейін де бастаған жігіттер бар бірақ мына кәсіби түрде мына қазіргі көріп жатқан мына ufc жаңағы prih турнирлеріндегідей жаңағы үлкен ә, мега центрларда жаңағыдай былай көз тиістіру дейміз ғой фaйсe to face жаңағыдай шоу элементтері дейді ғой жаңағы қуат біздің мысалы маскамен күрекпен шығу ондайды бізде көрмеген еді ол кезде жаңағы әртүрлі негрлерді англиядан шақырып япониядан шақырдық японияның самурайдың өлеңдерімен шығып корея алыстағы малайзиядан спортшыларды америкадан шақырдық бelat ufc шыққаностерді сөйтіп біздің алғашқы турнирларымыз өте жоғары деңгейде өтті өте сәтті өтті халық әр жарысымыз біздің аншлаг болып отырды содан кейін елордамыз астанада бір жарыс ұйымдастырсақ деп жоспарлап сол жерде кубок жаңағы президенттің кубогы деп өткіздік сарыарқада велотрек дейді ғой сол жерде де біз залды толтырдық ол кезде басты кездесуде жаңағы америкадан сап деген 180 сексен килограмм негрді сол жерде екі титулдық жекпе жек л жүз сексен кило болса да бір ғырым артық еді жоқ қой бәрі енді иә салмағы да бар өзі нағыз жұмысын жақсы біледі нағыз шоуды десе шоуды білет енді ол босапты шақырған себебіміз соның алдында ол японияда бір жекпе жекте эрнесто хусту деген атақты спортшыны жеңіп залда көрермен ретінде келген жаңа майк тайсонға келесі саған деп вызов тастап майк тайсон рингке шығып ана жерде үлкен кәдімгідей бүткіл теле неден көрсетіп дүние шум болған еді соны біз пайдаланып кеттік былайша айтқанда сол танымалдылығын бәрін қолданып Ө, сол сарыарқада сол жарысымызд өте жоғарғы деңгейде өтті кімен төбелесіп еді бопсаты ол кезде төлеген ақылбекпен кездескен болатын сол жерде төлеген жеңіске жетті ол жерде де біздің басты негізгі жұлдыздарымыз жаңағы мықты спортшыларымыздың бәрі қатысты қуат хамитов қатысты сергей галяевпен шықты жаңағы ресейлік қайрат ахметов турцияның кан казган бет сондай біреумен шықты одан кейін кіммен шумизи шунизи деген японецпен біздің ержан естанов шықты сонда біраз спортшыларымыз қатысып сөйтіп үлкен жарыстар үлкен қаражат кеттіп, расход өте көп болғаннан кейін одан кейін біздің жаңағы спортшыларымыз бар олардың жаңағы жағдайын жасауымыз керек олардың жаңағы расходтары бар олардың жаңа… енді үлкен болды өте үлкен болды расход себебі жаңағы жаттығатын зал керек жаттықтырушылар керек жан жақтан жаттықтырушыларды іздестіріп сборлар өткізу керек деген сияқты одан кейін визалар ашып спортшыларға оларды шетелдерге шығара бастадық екі рет жа, японияға барып келдік екі рет жа, англияға барып келдік ақырындап жапонеге шанхайға шыға бастадық ары қарай сөйтіп үлкен үлкен көп шыға бастадық оның артынан кейін біз енді ойлана келе кішігірім жарыстарға көштік қаражатқа байланысты осы алматыда осы алматы Тауэрс зданиясында мысалы ұлы майдан деген екі рет жарыс өттік ұлы майдан деген себебі сол кездегі москвадағы жаңа fight night деген тұжырым аты бізбен қатар шығып тұрған кезде соның жұлдыздарын бәрін осы жерге шақырды зубайрат тугухов бар жаң расул мирзаев бар аубасханов -Ау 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 деген болды трехкратный чемпион мира қазіргі аты ышып жүрген мариф пираев қазір one чемпионы болып жүрген қырғызстандық аббасов па сол аббасов пе сол бір спортшы болға иә камрян аббасов деген қарап отырсаңыз сол жү, сол кездегі төбелескен спортшылардың бәрі қазір әлемдік ареналарда one ufc чемпионы ufc де жүр деген сияқты одан кейін мысалы тәжікстаны спортшы қатысқан ол кейін екі рет миллион доллар аплдың финалисі болды одан кейін муин гафуров деген тәжик қатысқан ол да мысалы қарап отрсаңыз кейін ufc ға one FCға шықты сондай үлкен дәрежелерге жетті көптеген спортшылар содан кейін біз селейкшн деген турнирлар өткіздік алмана қаскелеңде жас деген ресторанды өткіздік себебі қызығушылық өте қатты көбейді мына біз енді кавказға шыға бастадық грозный қаласында мысалы алғаш рет беркут деген клуб ашылды және беркут деген жаңа организация пайда болды беркут гран при деген ұйымдастырылып сол жерге біз осы қырғызстан қазақстанның сборниктерін жинап жақсы бойстерін Алаш атынан сол жерге барып бүткіл состав қатыстық краснодарда өтті теg грип деген тұжырым ол жерге де барып қатыстық ол жерде бізде ермеклауов қана чемпион болды ержан естанов бар аслан то көп жігіттер барды ішінде жаңағы кімге ғана бұйырды айына бір рет өткізіп отырады жарыс жеңген кезде келесі айналымға өте бересің да олимпиадалық жүйе бойынша ғой иә yeah, одан кейін жаңағы грозныйға бардық грозныйда да сол ж кезде жаңадан клубтар ашылып жаңадан жарыс ұйымдастырылып жатқан да кезде осы ең алғашқы жарыстарында біз қатыстық бүркутқа барып ол жерде де рамзан альгереев деген финалға дейін жетті игорь свирит мысалы барды ол алаш пайтта емес өзі барып жаңа чемпион атанды сол жерде ермек тлау жақсы жекпе жек көрсетті ержан естанов жақсы жекпе жек көрсетті содан кейін енді біз ойладық осы орталық азиядан өзімізді отбор көп өткізу керек та жақсы спортшыларды дайындап сол москва жаңағы битва под москвой деген турнирлерге шығарамыз деп Алашбай селекшн жарыстарын ұйымдастырдық сол селекшн жарыстарында бізде біраз жігіттердің мысалы айтқанда қазіргі арман ашимов болсын жалғас жұмағұлов болсын көптеген жігіттер сол жарыстарға қатысып мына қазір ең мықты ә, қазір мынау асада ә, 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 үлкен жеңіске жетіп жүрген жәнібек пе аты жәнібек сексен төрт одан кейін тілек машарапов тілек жиено кім еді жатыр уже ұмытып жатырмын сол кездегі қазіргі мықты жүрген жігіттердің бәрі ана аға аю деген спортшысы бар қазір мына өзбекстанда федерацияны басқарып өздері тимур амир тимур деген жаңа лига құрып жарыс ұйымдастырып жүрген жаңағы мұзаффар раджабпов сол спортшылардың бәрі осы хантураев мұрат жаңағы шахмарал жетпесов дегендердің деген бәрі осы жаңа неде сол кезде біз кешке бастаймыз жарысты азанда қайтамыз үйге қырық жекпе жек өткізген күндер болды бір күнде ол жерге жаңағы каратистер келеді тайквондистер келеді жаңа джю джитсу бокс дзюдо деген сияқты әр спорттан келіп былайша айтқанда әртүрлі аты шыққан жігіттер көп болды осы алматыда мысалғы біреуі телехранитель болып жұмыс істейді біреуі жандай спецназда жұмыс істейді біреусі жаңағыдай өзімен өзі дайындалып жүрген аты шыққан жаңағыдай бүткіл жаңағы облыс танитын мықты жігіттердің бәрі осы келіп клеткада өздерінің жаңағы бақтарын сынап сол жерде соның ішінен іріктеліп іріктеліп қазіргі уақытта мысалы қырғызстан болсын өзбекстан қазақстанда аты шығып әлемдік рарендада жүрген жігіттердің бәрі сол жерден іріктеліп шыға бастады енді алаш прайттың жарқын жұлдыздарының бірі арман оспанов екені сөзсіз енді арман оспановты өзіміз жақсы білеміз сұңқар деген лақап атпен шығып Ә, біраз белестерді бағындырды өте әдемі төбелесті керемет өзін қырынан көрсетті дәлі есімізде екі мың ғой деймін осы платформа с деген турнир өтіп сочиде қара теңіздің жағалауында сол кезде сол жарысты тамашалау үшін тамашалауға ресей президент путин ә, премьер министр медведев дмитрий ә, біздің қазақстан республикасының сол кездегі президенті нұрсұлтан назарбаев келіп соны тамашалады ғой сол жарыста арман оспанов осы полпутниковты ұтып бір минутқа жеткізбей жарқын еді сол есіңізде шығар сол кезде Алаш алашбаевтың даңқы бір бүркіреген еді ғой соны бір есіңізге енді ол бір есте қалатын үлкен сәтті жарыстардың бірі деп айтуға болады сол кезде енді бізде алпыс алты килограмм салмақта ержан естанов арман оспанов ол кезде арман оспанов қатты танымал емес еді енді енді ол кезде жаңағыдай кейін үш түркін әлем чемпионы болды ол кезде арман чемпион болмаған кез еді иә жауынгерлік самбодан жаңа ермек тлауов алпыс алты килограммда сондай мықты мықты жігіттер осы алпыс алтыда бірнеше азамат болды соның сәті осы арманға түсіп александр полпутников ол хабаровский крайда жаңағыдай дмитрий конков деген бар дальневосточный панкратионның президенті бір шатаспасам жиырма жылдан астам жарыс ұйымдастырып жүрген мықты организация соның басты кездесулеріне шығып жүрген жұлдызы жаңағы александр полпутников еді да ол да мықты спортшы өте соны және сол командадан бізге ә, тағы ауыр салмақта осы екі спортшыны жіберді сонымен біз жаңағы мұратхан тураев пен арман оспановты алып бардық былайша айтқанда енді самбо см деседі дейді ғой самбо деген спорт орыстардың өзінің спорты болғаннан кейін енді олимпиадаға әлемге таныту мақсатында осы боевой самбо деп шығарып жылына бір рет сочида мына сезон кезінде курорт кезде закрытый түрде өткізеді жабық түрде сол жарысқа жылда бір екі үш президент қатысады енді спорт жұлдыздарын айтпағанда ол жерде тек қана жаңағ шақыртумен келген жаңаы харитонов болсын федор бәрі сол жерге келеді хасиков олимпиада чемпиондары сайтиев сияқты бүбасар сол жарысқа бізге баруға сәті түсіп александр жернаков деген рус, рус файтердің президенті шақырып әлем жаңағы дейді ғой россия против мира деген сол жарыста былайша айтқанда біздің жаңаы екі спортшы ғана жеңді шатаспасам осы екі да таза жеңіске жетті нокаутпен сөйтіп екеуі де жақсы жеңіске жетіп сол жерде бір сондай есте қалатындай былайша айтқанда өзімізді жаңағыдай жақсы көрсетіп қайттық содан кейін қарап отырсақ содан кейін сол полпутниковпен арман екі рет төбелесті үш рет үш рет сол сол жылды бір минутқа жеткізбей тас талқан шығарып ұтты президенттердің көзінше одан кейін екі турнирде мәскеуде өткен турнирде ұтылып қалды екі ретінде де сол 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 қарасаң арада бес алты жыл өтті ғой содан кейін сол уақыт аралығында полпунин қатты өсіп кетті ма әлде арман біздің өспей қалды ма енді мен қазірде айтайын сол кезде де айтатыным ә, кез келген осы кәсіби спорттың болашағы тек америкада да былайша айтқанда европада да емес ресейге кірсең болото ол жерде кавказдың спортшыларының арасынан кашаның шығу деген өте қиын өте қиын ол жерде сол себептен ә, мен қайрат ахметов осы арман оспановқа үміт арттым да енді бәрін алып жүру маған өте қиын болды сол себептен мен жігіттерге дайындалуға бүткіл мүмкіндігін жасап бердім да бірақ осы екі спортшыға айттым сендерге америкаға бару керек сол жақта тұру керек үш айлап жіберіп отырдым мүмкіндігінше сол жақта жүріңдер сол жақта қалыңдар деген сияқты содан бастап ә, арман үш әлем чемпионы үш рет кубок миран ұтты, екі рет YouTube азия чемпионы болды одан кейін рукопашкадан әлем чемпионы болды былайша айтқанда любительский карьерасында өте үлкен результатқа жетті былайша айтқанда ол үлкен тәжірибе болды арман оспанов үшін профессиональный спортта бұл аз қатысқанымен әуесқойлар арасында өте көп қатысты оның арасында жаңағы қазақстан әлем чемпионтары бар, бар оның бәрін ба ұтып отырды а полпутников профессиональный спортқа көп қатыса берді жекпе жектерге fight nights басқа pro fc жаңағыдай Тейдж грип деген сияқты басқа организацияларда көп төбелесіп енді арман америкадан жаңа кіммен контрактқа отырды ғой менеджер али кім еді менеджері хабибтің сонмен контрактқа отырғаннан кейін арманға енді арманымыз да мақсатымыз да болды ғой біздің сол кезде арманға пфлдан бір бой контракты берді организациядан төбелесуге сонымен дайындық жүріп толыққанды бір апта уақыт қалған кезде арманға жаңағыдай үстінен біреулер не жазып допинг контролі себебі соңғы әлем чемпионатына қатысқанда үшінші рет арманның жаңағыдай бір допингке қатысты бар заттар шыққан еді. рұқсат етілмеген дәрі соның бәрін жаңағы шығарып енді бұл америкада ыыы ондайдан қатты қорқады бірден жаңағыдай репутациясына әсер етеді ғой организацияның сол себептен олар бірден арманды шығарып жіберді жазыл... ол жерде төрт жылға дейін отстранить етіп тастаған арыз сонда сол жақтан жазылды ма жоқ оны кетті. біз жақтан барған оны ешкім білмейді кім жазған енді жазған ғой осындай әлемдік танымал лига осындай допингке қатысы бар спортшыны сендер қатыстырып жатсыңдар деп жаңағы президенттің атына соның инстаграмына одан кейін жаңағы промоутердің инстаграмына промоушенның инстаграмына деген сияқты бәріне қайта қайта жазғаннан кейін олар бірден жаңағындай сол қазақ өз арасындағ бақталастық қой солай болып тұр ма енді бәрі мүмкін енді сол кезде әртүрлі ойлар келген енді ол қазір уақыт өтіп кеткеннен кейін не қылдық қой енді емші уақыт емші дейді ғой енді былайша айтқанда біздің ә, еңбегімізге балта шапты деп айтуға болады егер мүмкін сол кезде сондай болмағанда қазір арман кім біледі ә, ufc ң чемпионы болар ма болмаса да ufcде біраз жақсы өнер көрсететін бе енді төрт жыл деген ол оңай емес былайша айтқанда Аман психологиялық жағынан да үлкен соққы болды оған ол содан кейін еңсесі түсіп спортқа деген ә, несі кетіп көз жанарындағы жаңағыдай құлшынысы құрып қатты бір ә, сондай не болды қиын жағдай болып сонымен ауылына кетіп мен де ойладым демалсын енді біраз көп енді кейінгі кезде да шығып кетті деп соымен біраз үзілістер болып кетті бір жылдай сосын мен, со, мен арманға звондап айттым менді осылай жүруге болмайды борнтта тұрмау керек ары қарай жұмыстар жасау керек осымен тоқтап қалған жоқ төрт жылда өтеді де кетеді мүмкін деп сонымен фаghт нiйhтsтан және ас, аса дейміз ғой ахмат чемпионат ахмат сол екі ә... лигадан бізге ек, ұсыныс -ұсы түсті гонорарлардың сол кездегі ең жақсы сол осы екі лига еді ол кезде көп ешкім ақша төлемейтін кезде сол кезде бір шатаспасам он екі мың доллар қосып он екі мың доллар ма сондай бір ұсыныс түскен еді сонымен ары ойлап бері ойлап біз жаңағы ахмат ақматты ол кезде забит магамед шарип чемпион еді да алпыс алты килограммда ufcң жұлдызы ғой қазір иә біз соны мен ойлайтынмын арман екеуінің стильдер келеді ол жаңа жаңағы ушусанд стойкада төбелеседі мен өзім ойлайтынмын оны абдулманатта айтатын хайыптың әкесі осы екеуін қою керек депшіыы соны мен арман алып қоятын шығар деп ойлайтынмын соымен забит забит магомедшарив ucе кетеді да оның орнына марат балаев чемпион болады сол кезде мен ойладым осы қырықтан асып кеткен енді ол кезде ол қырықтан асқан қазір енді қырық бес қырық алтыға келді ғой осындай ветеран он жыл түрмеде отырып шыққан бойы да кішкентай былай қарасақ енді арман оны былайша айтқанда мен оңай ұтатын деп өзім есептедім да юсурав ол кезде жас енді өсіп келе жатқан бала мен ойладым ахматтың дайын белбеуін осы арманның мүмкіндігі бар деп солай есептеп сонымен алғашқы жекпе жегінде шатаспасам арман жеңіске жетті японияның спортшысы ұтты ғой жақсы нокаутпен өте қандай за лучший бой он доллар ақша берді одан кейін жаңа келесі жекпе жегінде армян шықпай қалды содан ә, полпудниковты осы лигада болғаннан кейін екеуінің арасында реванш олар қызық деп өздері есептеді алдында төбелескен оның үстіне сұраған сияқты осы реваншты сонымен не керек біз қабылдадық арман келісті Сонымен, сол жекпе жек өте жоғарғы деңгейде өтті сондай бір тартысты болды енді көрдіңіздер ғой қандай қырғын бір қарасаңыз жаңа, жаңағы Пудиков есін, есінен танып қылап жатыр бір қарасаңыз арман қылап жатыр деген сияқты Сонымен төрешілердің шешімі өте әділетсіз деп бәрі айтқанмен енді бұл жерде ұйымдастыруылардың өздері қалай шешеді соған байланысты жаңағы жеңісті побуднивка берді сонымен жаңағы президенті майырбек қашиев шығып мен уәде бергем төрешілерге араласпаймын деп бірақ жеңісті арман ұтты деп айтқаннан кейін енді былайша айтқанда триологияны өзінен өзі күтіп тұрды да бұл жекпе жекті жалпы бүткіл жанкүйерлер жаңағы шешімге наразы былайша айтқанда наразы болды бір шетінен екінші шетінен енді айқын басымдықпен таза жеңбегеннен кейін былайша айтқанда бұл сондай спорный жағдай болып қалды Но, спорный жағдай, жағдай болғаннан кейін ын. оның точкасын қою керек міндетті түрде бірақ біз енді оны ары қарай қуалап сұраған жоқпыз үшінші кездесуді бірақ үшінші кездесуді ұйымдастырған кезде арманмең екеуіміздің арамызда қарым қатынасз үзілген еді үшінші кездесудің алдында сөйтіп арман ол жарысқа өзі барып сол жарыста арман таза нокаутпен ұтылды нокаутқа жеңілді содан бастап қарап отырсақ одан кейін бір жеңіске жетті жақсы әдемі жеңіске жетті содан бастап ақырындап арманның кәсіби карьерасында былайша айтқанда құлдырау пайда болды бір жеңілістің артынан бір жеңіліс мәселен ө, осы расул мирзаевты шақырттыңыздар кезінде расул мирзаевты енді білмейтін жанкүйер жоқ ау ә, данықты атышулы десек те болады өйткені ufc мен келісімшартқа отыратын кезінде мәскеуде түнгі клубтардың бірінде он ә, тоғыз жасар агафонов деген бір жігітті ұрып өлтіріп қойып істі болды содан кейін содан кейін босағаннан кейін осы оның алдында содан кейін ғой деймін осы ержан естановпен келіп төбелесті ғой екі рет төбелесті екі рет енді оның тарихын айтып берейін біз fiйht nightsпена бір мезгілде ашылдық та былайша айтқанда олар москвада бірден жаңағыдай жақсы ұйымдастыра бастады жаңағы ол кездегі олардың жұлдызы расул мирзаев жаңағыдай черный тигр дейді ғой мына шашын бояп алады тигрлар сияқты бүйтіп тигрлар сияқты шығады одан кейін бату батухасиков сосын алибаг аудиновты корольдің тағына көтеріп басына тақиясын кигізіп осы сөйтіп алып шығатын еді да біз сол кезде алибагаудиновты қайратпен қойғымыз келді ал расул мирзаевті біз ержанмен қойғымыз келді да басында сөйтіп біз келіскен едік ержанмен кездесудің себебі ержан сол кезде гран прилардың бәрін ұтып европаға барса да ұтып келіп россияға барса да ұтып келіп жақсы біздің былайша айтқанда сол кездегі ең тәжірибелі спортшымыз ержан естанов еді да сол кездесіп келісіп қойған кезде жаңаы расул мирзаев жаңағы оқиға ұшырап түрмеге түсті содан кейін енді ақталып шық... шықты ғой енді шыққаннан кейін камил гажи айтты баяғыда біз пландаған осы жекпе жек жасайық деп сол жекпе жекті осы ұлы майдан деген алаш пайт жарысында біз ұйымдастырдық сол бірінші жекпе жекте ержан жаңағыдай есеп айырмасымен ұтылды ұтылғаннан кейін енді сол көпшілікке қатты қызық болды да енді жасыратын жоқ ол кезде хабибтің да аты шықпаған кез ол кезде ең нөмірі бірінші жұлдыз черные тигр из дагестана деген осы расул мирзаев еді да біздің негізгі қарсыластарымыз осы кавказ ұлтының спортшылары болды себебі жаңағы күрес бокс жалпы мына күрестен олимпиада чемпиондары өте көп қой дағызстаннан шыққан сөйтіп осы тау халықтарына біз негізгі біздің басты қарсыластарымыз болып біз соларды көп шақыра бастадық одан кейін енді біз ойландық қалай болды не істесек болады деп сосын мен айттым енді бізде сол кезде фарма дегенді түсінбедік фарма жаңағы восстановительный процесс весогоночный процесс дегендерді раса біз жағынан олар жоғары тұрды да себебі жаңағы салмақ қуғаннан кейін жаңағы несіне нөміріне кіріп қалса қаншама система жаңағыдай нелер дәрілер жатыр екен дейді да сосын мен айттым жаңа сені біз америкаға жіберейік реванш жасайық деп хьюстон штатына жібердік сөйтсек хьюстенде ол жерде бокс қатты дамыған екен да м қатты дамымаған екен сонымен ержан барады ол жерде мен ойымша енді оның мен анығын білмеймін протеинді көп ішкен ба жаңағы спортивный вес салмағы өсіп кеткен ержанның оның артынан біз оны тайландқа жібердік кішкене ударный техникасын қояйық деп сөйтіп былайша айтқанда ол жерде негізгі бәрі ойымыз осы елдің намысы қалай да болса осы мерзаевты ұтуымыз керек деп өзіміз солай жоспарлап екеуін қойдық екінші жекпе жегінде ержан жаңағы салмақ қола өте ауыр тиді сөйтіп ержан жақсы төбелесіп үшінші раундқа шықпай қойды ма ұмытып та қалдым иә сондай болып екінші рет жеңілген еді ержан содан кейін расул мирзаевтың бізде сұхбаттарын оқыдық қой сол сұхбаттарында айтты енді мысалы біздің қазақтың қонақжай дастарханына келіп кейін бізді жамандап кетті ғой біздің халық одан бөлек ержан ба маған арман ба бәрібір деді сол кезде енді расында да санның көрермен жекпе жектесе делебесі қозып қаны қызызған талай қазақтың шанына тиді ғой енді намысына тиді сол кезде міне арман оспанов жарқ етіп шығып расул мирзаевпен төблес енді қазір қарасаңыз интернетте топ мм ма бірдеңке мм неше түрлі шоулар көбейіп кетті да кулачный бой дейді мысалы не көп организация көп не көп боец көп қазір боецтерден гөрі мысалы әншілерді жақсы көреді олардан гөрі профессиональный емес адамдардың төбелескенін жақсы көреді да ол кезде ондай шынымен инстаграм жоқ интернет жоқ бірақ инстаграм может сол кезде контакті болды ма екен сол біз ойландық та арман оспановты қойсақ кішкене скоросты жақсы техника стойкасы өте жақсы деп арманды неге жібердік джон джонстар дайындалатын холли холм дайындалатын жаңағы нью мексикаға альбукека қаласына дайындыққа жібердік сол кезде арманға айттық дұлдарды. арман бұл үлкен жауапкершілік бұл сенің бүткіл болашағыңды шешеді сен егер осыны жеңсең сен кәдімгі халық қаһарманы сияқты боласың дедім себебі елдің бәрінің ана расулдың сөзі өтіп кетті ержанға қарапкі күлгені бәрі мазақтағанына әр қазақ өзінің жүрегіне қабылдады да сол себептен осыны ұту керек қалай да болмасын деп сол жерде кәсіби тренерлар енді бізде ол кезде жоқ қой тренерлар біз қазірдің өзінде де тренерлар енді енді дамып жатыр да жаңағы ufc дің жұлдыздарын шығарып жүрген қанша жыл қатарынаныы ең көп чемпион шығарған бірінші орында жүрген команда ғой жаңағы содан арман сол жаққа жібердік сол кезде олар айтыпты иә сен шынтақпен тіземен оны ол танк сияқты алдыа жүреді екен саған шынтақпен мұрнын сындыруға болады сосын діземен тоқтатуға болады оған қашып екінші нөмір болып жұмыс істемеу керек оған өзін өзі жұмысқа қою керек бірақ андай қорықпай кіріп ұрады жаңағы удар тисе құлатып жіберу накладқа жіберуі мүмкін деген сияқты мен so, арман үш ай өте үлкен дайындықпен өтті бірақ Арманың ә, арманның жаңағы ә, Мерзаевтың физикасы физикалық жағынан ғана шама жетпей қалуы мүмкін и функционалық өте жақсы да расул мирзаевтың сонымен so, армандар жақсы дайындалып хьюстенде бір суреттерін бейтіп қояды да интернетке қайрат екеуі мен хотя айтам, мен олардың есінде емес қоймаңдар деп Со so, кезде арманның физика жақсы жинаған жақ, көрініп суретте бір аптағандаы ә, реклама жарнама жүріп жатыр бүткіл билет сатылып жатыр жан жақтан москва ресейден қаншама адам билет алды осы жарысты көруге сол кезде камиль Гаджиев жазып жіберді маған судья кім болады біз сендер судьяға келіспейміз реферий кім болады біз рефериге келіспейміз деп сондай көптеген өзінің ұсыныс требованиясын жаза бастады сосын мен айттым барлығына мен келсем, кімді қойын келеді ресейден әкелейік бұл спорт таза жеңгені әділ болсын мен қарсы емеспін деп мен ешқандай оған қарсы мен білдім да оның бір бәле іздеп жатыр ма дедім да барлығына келісіп едім ең соңында алады да маған кімді айтады сол кездегі олардың чемпионы жақсы боецтердің біреусі кім еді мына кім ғой кейін ол да тастап кетті ғой белаторда төбелескен мачаев пе еді мачаевты мачаев. қояйық дейді сен айтып едің ғой мачаевті тұ... мен айттым мачаевті қояйық жоқ сен айтқансың иә мен есімде жоқ есімде жоқ деген жоқ мен оған қоятын бізде боес жоқ дедім бірақ қою керек болса мен боец тауып қояйын деп едім сонымен қайтадан жоқ болып кетеді да сонымен жаңағы расыл саусағын бүйтіп байлап қойған қасында врач тұр суретін жібереді травмва деп я надеюсь нормальной болады дейді да бірақ андай енді шықпайды демейді да бірақ мен бірдеңкені сезгендей болып қайтадан жазған кезде ол айтты шыға алмайтын болды деді да бізде контракты жоқ қой деді сол кезде жаңағындай крупный спонсор пайда болып үлкен ақша бөлгеннен кейін ол жігіттік қасиетті ұмытып басқаша сөйлеп кетті да былайша айтқанда жолда жұлдыз ауруына ұшырап сөзі бәрі өзгерді енді ол ұйымдастырушы ретінде өзінің жұлдыздың ұтылғанын қаламады былайша айтқанда арман оспановтың білді техникасы жақсы екенін үлкен дайындықпен келе жатқанын физический дайындығы жақсы екен бұл жарыстың атын мен алтын орда деп қойдым осы біздің кезінде алтын орда дүние осы бүткіл қа жаулап алған кезінде болды алтын орда соны қазақ хандығының бес жүз елу жылдығына арнап алтын орда деп осы жарысты қойған едім басты кездесуге жаңағы қазір алаш топ орындап жүрген қастерлі алашымның деген өлеңі бар ғой сол өлеңді мен үлкен қал қаламақысын ақысын төлеп алты ай қаншама өлеңді жіберіп жарылқасын деген ағамызға мен арнайы осы өлеңді өзім жаздырған алашбаеттың бұл гимн еді да негізі бұны көбісі білмейді осы өлеңмен мен көп жігіттерді шетелдерде шығардым кейіннен сонымен амалдың жоқтығынан біз Жырнаковқа звандап америкадан аз уақыт қалған кезде жаңағы киллер деген американецті алдырдық бірақ ол айтты мен салмақ алпыс алтыға үлгермеймін жетпіс килограммға шығамын деді сосын арманға айтты сен үлкен дайындықпен келдің енді сен енді шешінген судан тайынбас не болса да енді да шығуың керексің жетпіс килограммға деп арман үлкен салмақта жетпісте шығып өте жақсы сондай жекпе болды арман сол жеңіске жетті сонымен сол жекпе жек болмай қалды соның соның арасында ұмытып кетпесем ержанмен де бір жекпе жекке келісіп кім шықпай қалды расул мер сөйтіп олар екі рет подвать етіп бірақ сол жерде берген сұхбаты бар мен қазақстанға барамын ма арман да, да. ба ержан ба маған деді ғ менің орным тек қана ufc деді енді оны бір алла біледі ғой көрдіңіз ба ufc ға жетпей қалды сөйтіп сол жекпе жек солай былайша айтқанда өте жоғарғы деңгейде қарсы алдық мерзаевты самолеттен түскенен қанша рет келді өте жоғарғы деңгейде қарсы алдық біздің жалпы қазақ көп көптеген біздің кәсіпкерлер ақшасы барлар Расул мирзаевты аяғын жерге тигізбей алып кетіп бір қымбат сыйлықтар беріп біз сол кезде ойлайтынбыз бізге нағып ондай сыйлықтар бермейді біздің жігіттерге деп Сүйтіп жүрген расул мирзаев кейін барып рессейде жандай біз жаман сөздер айтып ол одан сайын елдің ашуына тиді да енді бұл жекпе жекті қанша уақыт өткеннен кейін біз кейін осы бәрібір алматыда ұйымдастырдық сол жекпе жек енді расул бұрынғы расул мирзаев емес арман жаңа төрт түркі, р жағын төрт жерінен сындырды сөйтіп жеңіліске ұшырады олар кәмил ғаживпен жаң араларында үзілді арманмен біздің арамыз да үзілді сондай жағдайлар болды сонымен енді жасыратыны жоқ сол кезде келген кезде расул мирзаевтың былайша айтқанда аэропорттан бұрын түскен кезде біз машина жіберсек мысалы жүз машина күтіп алатын еді жалғыз өзі келді мен жіберген машинамен не тренер да жоқ жалғыз өзі келді расыл мербек ә, мен оны шықпайтын да шығар деп ойлағанмын негізі сөйтіп едім шығады ол деді оған қазір ақша керек деді сонда мен сезгенім ол ақшадан қысылып жүрген сияқты ол толық формада болмады бірақ ана өзінің былайша айтқанда ол воин ғой бұрыннан кішкентайынан спортпен айналысқан енді ол үшін үлкен қателік болды бірақ төрт жерден жағы сынды содан кейін больницада жатқан кезде біздің бауыржан оспанов ағамыз айтты үйінде шай ішіп атғанда ана біздің қонақ қой жағдайын біле салңдар оған да оңай емес қазір жарақат алып жатыр көмек керек болса көмектесейік деп сонымен звондап қал жағдайын сұрап едік біздің арамызда конфликт болған оның алдында сен сөзіңе жауап бересің ба ертең кездескен жерде бұл бұл үшін спрос болады деген сияқты енді ол сол үшін біз майырбек қашиев жаңағы асан президент екеумідің арамызда бір сөздерге болып қалған еді мен айтамын ма, оны өзіміз сөйлесеміз кездескен кезде әркім өзіне жауап береді деп соныменен енді жерн қандай енді айналып келген кезде ең бір жақын расул мерзаевқа біз болып шықтық па айналып келген кезде сонымен жаңағы енді бұл әңгіме бірінші рет айтылып отыр сонымен мырзаевқа звандасақ больницада айтады шынымен қаражат болса жақсы болар еді ақша жоқ дейді енді бұрын қандай жұлдыз болды қаншама досы көп болды контракт бойынша гонорар екі аптаның ішінде алады екен сонымен қанша керек деп сұрап едік сол бір екі мың жеті жүз доллардай жетеді деді операциясына бәріне мен сіздерге қайтарып беремін деді сосын бауыржанаа айттым бес мың доллар берді бере сал өзінің атынан қазақтардың атынан қазақстан халқының атынан деп сонымен бердім де айттым еол қарызға ештеңке емес бізден саған деп сонымен оның қатты сол кезде қуанып енді өмір ғой бәрін уақыт өзі алып келеді да жиырма төртте жеті хабардамыз деген сияқты сөйтіп бізді бір бірін көрсе өлтіреді деп ойлап жүрген азаматтар ең соңда ең жақын айналып келген кезде арман арманнан да маған расуұл мерзаев жақын болып кетті да былайша айтқанда енді оның бәрі өмір ғой өмірдің ағы дейсіз иә өмірдің ағысы енді мысалы сіздер енді ең бірінші шығарған жұлдыздарыңыздың бірі енді қуат хамитов болды енді біз сұхбатын оқыдық мен қалай жазылды солай оқып берейін ә, бір сұхбатында былай дейді мен алаш байд келмей тұрып түрлі тележобаларға қатысып жүріп танымал болғанмын дейді басында ол клубты ешкім танымайтын дейді оның атақ жер жырған алаш болуына мен үлесімді көп қостым деп айта аламын дейді өйткені ол кезде қазақстанда менің деңгейімдегі мен сияқты танымал спортшылар болған жоқ дейді осыған не дейсіз енді бір сөзбен қуаттың... айтсақ алаш мен таныттым деп тұр ғой а жоқ енді ол кезде ешкім таңмайды, ешкім байшыға, қуатты да ешкім танымайды алашбайтты да ешкім танымайды былайша айтқанда қуатты алашбайқа көп еңбегі сіңді атын танытуға алаш бай та қуаттың атын танытуға көп еңбегі сіңді оны қалай айтуға болады мысалы жаңағы александр емельяниконы шақырдық ол маркетинг ход қой былайша айтқанда александр емельянконы көремін деп келіп сол жерде қуатты көрді бопсапты шақырдық бопсапты көреміз деп келген халық қуатты көрді Монсынды шақырамыз монсынды көремін деп келеді қуатты көреді бірақ қуаттың халықың несінде қалатын жекпе жектері болды мысалы зубайрамен қандай мықты жекпе жек болды қуаттың әр жекпе жегінде шоу әр жекпе жектен кейін ол ұтылса да мойындамайтын өзінің бір несі бар елдің бәрі бір төбе ол бір төбе да өзі мінезі сондай жаратылысы да енді ол сөзді мен білемін енді ол кезде ол өзі біздің командадан кеткенде бір ренжіп жүріп айтқан ғой енді ол кезде ол қайдағы жоба ол кезде ондай жоба деген жоқ ешқандай ол қазір ғой киноға түсіп жүр клиптерға түсіп жүр ол кезде ондай жоқ болды ешқандай енді хуан пашамет жаңағы чечен спортсына трегольникқа түсіп ұтылып сәті бар ол кезде де мысалы ренжіді ұтылған жоқпын деп одан кейін жаңағы камал паша өзбекстанның спортсын ұтылып қалды сол себептен оны жасыратын түгі де жоқ пен қазір біздің арақашасымыз жақсы халыққа танымал елдегі қоғамдағы шаруалар кей кезде қозғап жатады былайша айтқанда мойындаса да мойындамаса да ол өзінің атын орнын тапқан азаматтардың бірі деп ойлаймын алдағы уақытта онн сәттілік тілеймін ешқандай енді болды бір кезде иә артық көп сөздер айтқан мен оның бәрін қазір есіме алғым келмейді көп өте көп айтқан кездер болды мен оны соңына дейін былайша айтқанда әр спортшымен мен ренжіп жатқым келмеді бәрі мен, Бәр мен өзімнің інімде есептедім қанша ашулансам да оны ішіме сақтадым әлі күнге дейін өзімнің ішімде қалады бірақ бір рет қатты кеткен кезде шақырып едім келмеді шақырып айтайын деген шақырып айтайын деген енді жететін шығар енді қой деп сол себептен енді ыыы ә, бұл жігіттер қандай болса да әйтеуір осындай биікке жеткені мен үшін абырой деп ойлаймын себебі ол жерде әрқайсысында менің өз еңбегім бар өздерінің деңбегі еңбегі бар мен де қуаныштымын да осындай батырлармен осындай бәрі қарапайым ауылдан келген жігіттермен басымызды алла тағала біріктіріп осындай алаштың атын ол менің атым емес қой қазақтың атын әлемге таныттық жаңа бір сөзіңізді айтып қалдыңыз ғой енді арман оспановпен де сол м ә, сол сәтте арамыз суып кетті болды сізге ренжіді ме или араңызда бір қандай түсінбеушілік болды енді ренжісе мүмкін ренжіген шығар мен оны он ренжитіндей ештеңкесін есімде жоқ әртүрлі жағдайлар болды енді қаражат өте көп кетті қаражат жетпей қалған кездер жетпей жатады кейде бір енді бұл спорт қатты елімізде дамай бастады жаңағындай үлкен бизнесмендер келе бастады жаңаы арлан дегенді күлібаев тимур асқарович ашты мысалы квартира подарить етті ол сол командаға кетті да қазір де басқа клубтар ашылып жатыр енді баласы келді тартим деген команда енді ол жақсы ғой біздің спорттың дамуына спортшыларды Мен негізгі мақсатым осындай бизнесмендерді осы спортты соларға жеткізу болған негізгі мақсатым жұмылдырып тартып соларға көрсету сол себептен де мен көп телеканалдарды тартып отырдым ктк арнасы сол кезде отыз каналдарды шақырып осы қуаттардың әрбір бойын жекпе жегін көрсетіп документальный жаңағыдай білек пен жүрек деген сияқты передачаларға түсіріп осы жігіттердің тек қана төбелесу емес олардың бұл спорт екенін бұның жастарға керек екенін өзіміздің хабибтенде өз басқа біздің батырларымыздың бар екенін елдің намысын қорғайтын жігіттердің бар екенін осындай жігіттерге көңіл бөлу керек екен, мен максимально жетуге жеткізуге тырыстым соған жеттік сол жігіттер көрді келді біздің жігіттерге көмектесті бірақ менен алып кеткен шығар енді менде шама жоқ қой енді ақшасы бар адамдар шақырса барып а, мүмкіндік берген шығар жаңағы сборларға шығарып кішкене одан ары өсуге себебі олар өскен сайын көп қаражат талап етеді ғой әлемдік арена әлемді ашу үшін сөйтіп жігіттер жан жаққа кетті біз оны бірде бір рет кездесіп выяснять вейс, еткен жоқпыз арамызда не болды деген енді әр жігіттің өзінің бір себептері болуы мүмкін бірақ арманның маған лично ешқандай себебі бар деп мен өзім есептемеймін себебі мен оған істегенімді өзім бала шағама істемегені істедім сол себептен арман енді өкінішке орай ufc ға кіре алмады ufc ң чемпионы да бола алмады бұл деген мені қандай өкінішті бұл қазақ жанкүйерлеріне де өкінішті шығар себебі арман ондай жетістікке жетпесе де қазақстан жанкүйерлері оны қатты жақсы көреді себебі оның өзінің стилі ерекше өте зрелищный тублеседі бұдан өте үлкен үміт күткен еді қазақ елі енді оның бәрі бір алланың қолында ең бастысы енді қазір бала шағасы бар бес алты қызы бар семьясы отбасы бар енді Бегелі үш дүркін әлем бар. чемпионы деп екінің бірі бола алмайды ол да үлкен жетістік енді жаңа біз алғаш шәкірттерін айтып отырмыз ғой солардың бірі енді жарқ етіп көрінген арасында да қайрат ахметов еді ғой қайрат ахметов деген жанкүйерлер жақсы біледі әр жеңісінен кейін қара жорға билеп күллі қазақ жұртын қуантып ә, соншама уақыт бойы жеңіліссіз келген жігіт сол ең бірінші болып он ufc -да чемпион болды ғой енді ол өте беделді сингапурлық ұйым ғой сол қайрат ахметовтың де төбелесіп жатыр ғой енді сол жігіттің енді жиырма үш рет қатарынан ұтты ғой деймін қателеспесек осы рекорд сондай ғой шердого сол жігіттің енді ufc ға бара алмаған не себеп деп ойлайсыз қайрат ахметов қазақ тарихында қалатын жігіттердің бірі шынымен де оны бәрі мойындаған шығар деп ойлаймын өзі бір көргенде өзі көзге түскен еді өзінің ерекше характерімен мінезімен осы жекпе жекке деген қанында бар екен біздің былайша айтқанда алаш пайттағы бірден бір жеңілген спортшылардың бірі сосы болатын мен ойлайтынмын осы жеңілмей кетсе екен деп енді біздің өзіміз арман өзім арманым болды америкада жүргеннен кейін осы тайландта лагер ашылды Тайгер mota деп сол жерге барып дайындық жасап жүргеннен кейін оған америкада жүргенде one ден азиатский one fc деген ашылды сингапурде соның ең алғашқы ә, ашылуында мен арнайы ұшып барып Сингапурге қатысып ол кезде солай қай жерде не ашылады қанша алыс болса да барып міндетті түрде қатысатынбыз себебі жігіттер өсіп жатыр оларды өсіру керек жан жаққа шығару керек сол кезде қайратқа ұсыныс түсті бірден белбеуге қатысуға one fc сонымен біз ойладық енді uc да ол кезде қазіргідейдей фаghт найтt дейді ғой мынау әр жерде өтіп кетті ғой азияда любой кез келген қалаларда өтіп жатыр біздің астанада өтетін москвада өтті жаңағыдай питерде өтті деген сияқты ол кезде ufc ондай географиясы өспеген еді оған кішкене жабықтау еді ufc жаңағы географиясы ол жаққа кіру қиындау еді да сосын қайрат айтты мен енді оны күтіп отыра беретін уақытым жоқ деді себебі қайраттың да сол кезде бір қиын жағдайлар болды жаңағы үш балалы болды жаңағы балалар кішкентай тай, бала болғанн ауырып қалады арасында үй жоқ жаңағыдай жас болса келе жатыр бізде оған бір үлкен мүмкіндік жасап берген жоқпыз бірақ енді жаң, әйтеуір жаңағыдай сборына беріп ана жүріп тұрғанына әйтеуір шамамыз жеткенше көмектесіп әйтеуір бірдеңке ілінсе екен деп армандап one fcдің бірден титулына бергеннен кейін ә, оның үстіне бірден бергенде де жаңағы on fc ешкім жеңе алмаған жаңағы кім еді аты бразилиялық бразилялық андрано марас еді бойы да өзі сондай мықты сонымен берді қайрат айтты шыға берейін деп сонымен біз қабылдап пекинде өткен осы бірінші жеңісінде қайрат жеңді сол жерде біз шын айтқанда көп жылғы кеткен қаражат нервтің бәрін сол жерде бір эмоцияға беріліп қатты қуандық бір есте қалатын қуаныш болды сол жерде сөйтіп қайрат one fcдің чемпионы атанды FC деген былайша айтқанда біздің қазақстанда тмд да көп біле бермейді жай халық көп көре бермейді бірақ егер былай статистикаға қарайтын болсақ ufcден екінші орында тұр жалпы әлем бойынша үшінші орында тұрған тұжырым азияда өйткені халықтың саны өте көп экономикасы өте мықты дамыған мемлекет осы жерде қазір қайрат азияда өте мықты танымал спортшының біріне айналды қазіргі уақытта да қайтадан титулға мүмкіндік туып тұр өзінің жаңа жеңісінен кейін халық осыны қара жорғасын күтіп тұратын ол ұта ма ұтыла ма оған шатағы жоқ қашан қара жорға ойнап қайрат билейді деп соны күтіп тұратын еді енді қайрат екеуміз англияға бардық душидоға англияда жеңіске жетті одан кейін қайрат сыртта көп қуат көп төбелесті бізде сыртта көбінесе жаңағы раф деген болды шанхайда соған жібердік индияда цфл деген организация болды индияға жібердік дәнеш екеуін бушидо англияға жібердік сосын бір ө, кезінде федри млянко төбелескен японияда аргениция бар ринг спи соған жібердік японияға жібердік былайша айтқанда қуаттың үлкен өсуіне біз көп мүмкіндік бердік үлкен тұжырымдардың бәріне шығардық өз қаражатымызбен жіберіп отырдық сөйтіп қуат өте көп әртүрлі оргенцияларда төбелесіп қуат жақсы өсті, өсті сол жерде енді адам қанша дегенмен басқа барлық жағынан өседі ғой қайрат туралы сол ол кезде енді ат қоя бастадық жаңағыдай біреуіне арыстан деп екіншісіне атилла деп қойдық жаңағы төлегенге сол кезде қайрат мен қазақ деген боламын деп қазір енді қарап отырсаңыздар дамир исмолов жақында өзіне қазақ деген ат қойып алды оның алдында тағы бір спортшымыз қазақ деген ат алып жатыр да ал ең бірінші осы он екі жыл бұрын қайрат өзіне осы мен қазақ болайыншы деп і сол кезде айтқанбыз қазақ деген үлкен сөз бүткіл қазақтың атынан шығасын ұтылуға болмайды деп қалжыңдап күлген кезде намысты қолдан бермеймін деген енді сол намысты қолдан бермей келе жатыр қазіргі уақытта енді бүгінгі таңда тас өрге алып тұрған промоушендардың бірі аса ғой енді жаңағы шешенстанды іргетасы қаланған әлемдік үздік ә, бесіктің санатында оның беретін гонорарлары да өте көп ә, небір мықтылар жиған ту астына бразилиялықтар бар қаптауының талай қырандар сол жерде күш жүр солардың арасында біздің де бір бірнеше жігіттер бар ғой енді қазір соңғы рейтингке көз жүгіртсек артем резников үшінші орында тұр екен евгений егембердиев жетінші орында тұр екен а, одан бөлек әс, асылжан бақытжанұлы болды сол жігіт көрінбей кетті ғой рейтингте жоқ ол қойып кетті ма қалай болды Аса лигасына бізден қаршығат дауытбек кірді нұрсұлтан қасымханов кірді евгений егембердиев одан кейін жаңа кім артем резников арман оспанов болды енді қазіргі уақытта бәрінің контрактысы бітіп асылжандар ары қарай контрактыны берді нұрсұлтан екеу бірақ олар уақытша одан кетті себебі кішкене өте ол жерде мына қалай айтады конкуренция өте жоғары болғаннан кейін біраз тәжірибе алып мүмкін қайтып келерміз мүмкін басқа бір ұсыныстар түссе басқа жаққа шығамыз ба деп ол спортшылар енді нұрсұлтан қазір жарақаты бар қашқа дауытбектің өзінің бір семейный жағдайлары болып қалды қазіргі уақытта енді бізде егенбердиев асылжан асыл егембердиев титулдық жекпе жекте ұтылды титулға дейін жеткен бізде Еген, евгений егенбердиев болды одан кейін асылжан енді контрактісы бітті қазір рcc да шайын деп жатыр жақында эрcc деген мықты организация россияда енді ол көп өтпейді бірақ өте жоғарғы деңгейде өткізіп жатады жылына төрт турнирдің жоғарғы деңгейде ұйымдастырады артем енді үшінші орында оны өздеріңіз білесіздер артем резников өзі тағдыры қызық спортшы 2016 мың он алты екі мың он жетінші жылы қатарынан бес рет жеңілді бес жекпе жекте қатарынан жеңілді сол кезде оның болашағына келешегіне күмәнмен қарағандар көп еді бірақ содан кейін ашылды ғой артем қатарынан тоғыз жекпе жекте жеңіске жеткен екен бұл жігіт қандай бір қасиеттерін атап өтер едіңіздер қазіргі кезде шоқ жұлдыздардың бірі ғой мына ана үлкен додаларға түсіп жүр қазір асаның басты жұлдыздарының бірі әр спортшының өз тарихы бар да мысалы артем резик бізге келген кезде он тоғыз жаста еді рейдерден алып келді өскеменнен әкесі солкезде кіп кішкентай он тоғыз жастағы бала еді біз оны орыс ұлтынан анау мынау деп бөлген жоқпыз келді еркін күреспен спорт школада оқыған екен спорт шебері екеуміз күресіп алысып сонымен артем біздің командаға келді қуат қамитов бәрі бір квартира снимать етіп бір квартирада тұрды енді сол кезде балаларға қарап енді өзіміз де жаспыз тәжірибе де аз сол кезде айтатын енді біздің басты жұлдыздарымыз ол кезде ержан естанов асылан тоқтарбаев капитан команда төлеген ақылбек оның артынан келе жатқан қайрат пен, қуат деген сияқты сонда қалжыңдап айтатын едік енді бір бес жылдан кейін бұл жерде кім болады кім болмайды мысалы біз үміт артып отырған спортшылар қалып үміт ойламаған спортшылар жұлдыз болуы мүмкін өмірде бәрі болады деп бірге боламыз ба болмаймыз ба деген сияқты сондай бір қалжыңдап сөйтіп айтып отыратын едік енді қазір артқа қо, көз жүгіртетін болсақ біздің алашбайтқа келген жігіттердің бәрі үмітті ақтады енді ufc ға жаңағыдай белатордың бір чемпионы болмаса да қарап отырсақ мен сізге айта кетейін аслан тоқтарбаев халықтың әлі күнге дейін есінде ержан естановтың өз орны бар артем резников жаңағы өзіңіз өз айтқандай бес рет ұтылып жатты мысалы оған да мен ойлайтынмын бір кезде ай болды ғой осы жігіт деп мысалы қазір ең мықты қазақстандағы үш спортшының біріне соңғы бес жылда бірде бір рет жеңілген жоқ иә yeah. қазіргі уақытта мысалы шавхат рахмонов осы артем резников мысалы үш спортшы атау керек болса қазақстанда біреусі артем резников ешқандай күмән жоқ себебі аса лигасында өзің өзің өзіңіз білесіз не деген физикалық мықты өңшең күресетін мысалы нағыз допинг контроль жоқ былай қарасаңыз мясорубканың ішінде ол бәрін тазалап жүр жайпап да? кележатыр ахмат командаы дагестан жаңағы хабибтің командасы болсын бәрін бүйтіп жайпап келе жатыр жаңағы өзіңіз айтқандай сонда артем резник болсын асылжан бақытжанұлы болсын жаңағы ермек тлауов болсын асу алмабаев болсын біздің командада кім болды алашбайта бастаған жігіттердің бәрі қазіргі уақытта мысалы қуат қайрат деп отырсыз арман деп бәрінің өз орны бар да бәрі өте осындан. бір жауапты жекпе жектерде жеңіске жете білді өте үлкен бір жауапты жекпе жектерде әрқайсысына тоқтап кетсең әрқайсысының өзінің жаңа жеткен үлкен жетістіктері бар да елдің есінде қалатындай осы қазақ имамасының былайша айтқанда жолын бастап кетті кейде салыстырып жатады ғой мына қазіргі жұлдыздармен бұл жұлдыздардың бәрі осы біздің жігіттерге қарап өскен балалар оған ешкімнің күмәні жоқ деп ойлаймын сөз жоқ енді артем резервтің yeah. мықты спортшы екеніне сөз жоқ бірақ соның өзі асаның алтын белбеуін иелене алмай отыр ғой соның себебі неде жоқ иелей алмай отырғанда артем белбеуге дейін жетті бірақ белбеуге жеткен кезде артемның контрактсы да бітті сол жерде жарақат алды сол жерде үлкен дау болды артемға үлкен жақсы белатордан ұсыныс келді үлкен қаражат төледі асада оның алғашқы контрактысында гонорары өте аз болды 5000 мың долларға дейін ғана төледі оған бес мың қосып бес мың ал белатр оған жиырма мың қосып жиырма мың деген сияқты үлкен гонорар ұсына бастады енді бұл ған, контракт жағын негізі айтуға болмайды мен бүгін айтып жүрдім ғой сол кезде артем кетемін деді бұл лигадан кетемін деді олар артемды ә, көрдіңіздер ғой соцсетиден сотқа береміз керек болса үйтеміз бүйтеміз кәдімгідей былайша айтқанда ғанда, дау үлкен дау жасады олар былайша айтқанда кішкене қорқытып батырып та көргісі келгендей болды бірақ ел бар жұрт бар артем да өзінің ешкімнен сескенбейтінін көрсетті ғой юсуп де конфликтқа келген кезде де юсуп оған звондап личкасына ол айтты кез келген уақытта кез келген жерде мен дайынмын кездесуге хоть қазір кездесеміз керек болса грозныйға келемін деп айтты мысалы сөйтіп тұ, артем өзінің мінезімен өзінің еңбегімен өзінің тегін жігіт емес екенін қазір ойып тұрып көрсетіп қазір қарасаңыз асаның пресс конференциясында кез келген жерінде асаның президенттерімен қасында терезесі тең сөйлесіп отыр оның бәрі қарап отырсаңыз оның тек қана спортсмен ретінде емес өзінің адам ретінде де өзінің жігіт ретінде де өзінің позициясын жақсы қолдана білді көрсете білді өте жақсы енді кезінде бір ufc бір үлкен арман болып көрінетін қазір енді қарап отырсақ ufc қатарымыз қарамыз көбейіп келе жатыр ғой ә, жалғас жұмағұлов бар Дан? сергей морозов дамир Исмагулов, шавқат рахмонов рахмонов бар мына қаншама қазақтың жігіттері қазақстандық спортшылар бар агапова бар агапова бар иә қыздар аыда мариааова одан бөлек қытайдың қазақтары бар қытайдан қазақ. қандастарымыз иә мақсат қайсар сайран нұрданбек деген сынды солардың енді өзіңіз бүкіл солардың жекпе жектерін бақылап қадағалап отырасыздар ғой енді шын айтқан кезде ufc деген енді ол ешқандай күмәнсіз ең жоғарғы лига ғой енді кез келген спортшы соған кіргісі келетіні ол жасырын емес бірақ ufc де өте көп жарыс өте көп спортшылар былайша айтқанда мен көбісін былайша айтқанда көрмеймін өзіме қызық керектерін ғана қарайтын шығармын себебі UFC-де мен ойлаймын елу процент спортшылар кәдімгі басқа лигалардағы спортшылардан асып кеткен ештеңкесі жоқ бұл жерде топ ондыққа кірген спортшылар ғана бір өзіне деген қызығушылық тудыратын белгілі номерной турнирлерге қатысады үлкен ареналарға шығады и жақсы гонорарлар алады сол спортшыларды көруге болады ал оған кірген ол үлкен жетістік ол үлкен арман сол себептен енді біздің жерлестеріміз кіргеннен кейін міндетті түрде қараймыз жаңағыдай жанкүйер боламыз енді тезірек жаңағыдай топқа кірсе екен тезірек жаңа титулға жақындаса екен деп бүткіл қазақ қарайтын ол емес сол себептен қандай мықты лигалардың чемпионы болып жатсаң да жаңағыдай ufcдің орны бөлек болып тұрады қанша дегенмен қазір енді ufcің шоқ жұлдыздарының бірі шавқат рахмонов екені сөзсіз шафхат рахмонов енді он алты жекпе жектің барлығында жеңіске жетті барлығында айқын басымдықпен аяқтады сол он алты жекпе жектің тек екеуін ғана қойдың осы үшінші раундқа дейін жеткізген ufc де таза ұтып келе жатыр барлығын сол шафқат рахмонов кезінде сіздің өзі шәкірттеріңіздің бірі әділ боранбаевпен асты ғой сол кезде сіз қандай ойда едыңіз шавқатты ол кезде ешкім білмейді әділ енді шавқат рахмонов ә... мади чемпионы болды ғой одан кейін әуесқойлар арасында әлем чемпионы бай. болды ма сол сондай болды иә сол чемпиондыққа дейін әділ боранбаевпен кездескенін иә білеміз сол кезде бізге де бір басқа жақтан бір жақсы спортшылар шықса біз қарап отыратынбыз кім қандай деген сияқты бірақ мен иә жақын білген жоқпын бірақ талантты жігіт деп айтты жақсы жігіт деп өздері звондап бізге айтты бұл спорт қой енді бізге бір боец болса шахматқа қоятын деп мен жаңағы кичигин деген болды ғой бізде Файт nightsың чемпионы болды, ол кезде Файт night чемпионы болмаған еді мен кичигинға айттым сен шық деп кичигин келісті сөйтіп кичигин шығатын кезде оған Файт nightтан жақсы контракт келіп кичигин айтты мен не істеймін ол кезде да кіру қиын еді соы мен айттым онда сен fight nightқа бар мүмкін соя, чемпион болатын шығарсың деп сол шынымен кее fight nig чемпионы болды кейін содан кейін мен әділбеке айттым боранбаевқа енді әділ боранбаев та мықты спортшылардың бірі біздің команда әділге қалай ойлайсың депедім шығамын депді сонымен екеуін біз сол жарыста қойылды бірақ әділді таза жеңді шафқат сол кезде мен өзім ойланып қалдым әділде тегін жігіт емес шафқат шынымен өзін физикасы күресі бәрі жақсы екен жаңағы стойкада да мысалы бірден қолдары ұзын жаңағы әділ ударлар әділ негізі стойкада жақсы төбелесетін спортшы ғой ударлар жібере бастады ж а күресіп еді күрестен де жаңағындай физикасы бар, басым екені көрінді енді алдыңғы жекпе жектерін айтпағанда осы ufc д төрт жекпе жегін уақытынан мерзімінен бұрын таза жеңді сол жағынан да қазір топ ондыққа кірді шафқат менің ойымша қызықтың ең көкесі енді басталды деп ойлаймын себебі мына қарсыластардың бәрінен бір бас жоғары тұрғанын байқадық енді бір қарсыласы жасы өте үлкен болды ветеран екінші қарсыласы жаңдай жетпісте төбелескен үлкен беске шыққан деген сияқты енді ол оны бәрібір ufc де тегін бойес жоқ қой былай рекордтар өте үлкен боецтер болды тәжірибелі боестер болды былайша айтқанда шафхат олардың еш былайша енді көріп отырмыз ғой олардан әлдеқайда жоғары екен деңгейін көрсетті енді мен ойлаймын нағыз қызық жекпе жектер енді басталады сол шафқаевтың төңірегінде мысалы бокста кәсіпқой бокста головкин мен канелланың жекпе жегін көргісі келіп ерекше құштарлық танытып отырған жанкүйерлердің қарасы өте көп қой миллиондаған жанкүйерлер сол секілді миллиондаған жанкүйерлер шавхат пен чимаев арасындағы жекпе жекті көргісі келеді сіз қалай ойлайсыз өзіңіздің ол жекпе жек жақын арада бола ма мен ойымша болса қалай болады головкин ол әлемдік жұлдыз да оның жанкүйерлері шектен тыс көп спортқа қызықпайтын адамдардың өзі көреді головкинді енді Шафқат, если шимаевпен кездесетін болса бұл менің ойымша өте жақсы болады Шафқат үшін себебі шимаев жаңағы макгрегор сияқты әлемге өзін тез танытқан спортшылардың бірі өзінің жаңдай бір айда екі рет жекпе жекке шығып одан кейін жаңағыдай көп сөйлейді көп артық айтады енді ол біз менталитетте жоқ қой чимаевтың өзінің жаңағындай сенімділігі бұл жанкүйерлерге ұнайтыны жауынгерлердің өзіне өте сенімділігі алдын ала жекпе жегін болжайтыны сол айтқан орындайтыны халық жанкүйерлерді қатты қабылдайды да ал шафхат асықпайық бәрі өз уақытысында көресіңдер деп мысалы ол сөзбен емес іспен дәлелдеп келе жатыр да бірақ бұл кәсіби спортта жаңағыдай чемаевтікі жақсы жүріп отыр да чемаев әлдеқайда популярный жаңағыдай танымал болып тұр да егер екеуі кездессе осы жекпе жекті егер шафқат жеңетін болса шафқат өте аудиториясы үлкейіп мен ойымша оның әлемдік жаңағы жұлдыздың нағыз жұлдыздың біріне айналайын деп тұр да енді ол жекпе жекке де бізде қарап отырмыз ғой болжам бойынша бір екі жекпе жектен кейін енді бір екі жекпе жектен кейін кездесу әлде мүмкін егер осы екі жекпе жекте шавхат болмаса жаңа чимаев ұтылып қалып бірдеңке болып қалмаса мүмкін осы екі жекпе жектен кейін кездесіп қалуы мүмкін деп өзім ойым солай енді жаңа ufc туралы айтып отырмыз ғой бірнеше сергей морозовты айттық шавхат рахмановты айттық дамир исмағұлов бар ол мария агипова бар жалғас жұмағұлов бар ал енді алаш Пайдтін бірде бір өкілі болмауы сіздің сәл қытығыңызға тимей ма енді жалғас жұмағұлов бізде қатысты ғой алашбай жарыстарына қатысты оған да өзіміздің себебіміз бар дамир исмағұлов мысалы қазақстанда ешкім танымайтын кезде алашбайтың атын атынан гран приді ұтып алған кезі болды машина автокөлік сол себептен былай қарасаң қазір маған ондай қатты ешқандай әсер етпейді бірақ осы алдағы уақытта бір жыл бұрынғы уақыттарда ойлайтынмын қанша мықты жігіттер болды неужели біздің балалардан біреуі шықпады деп бірақ артем резников қазір мысалы гран приді да алайын деп жатыр Женеген бердиев финал асаға жетті жаңа fiйt нigтстың мысалы қуат екі рет финалист болды мысалы қайрат ахметов ан uсдің жаңағы поясын алды мысалы ол да үлкен жетістік бірақ енді бәрін жинап алып келген кезде бір ғана орны олимпиаданың чемпионы сияқты ғой мысалы жаңағыдай қарап отырсаңыз қанша рет әлем чемпионы болсаң да бір рет олимпиада чемпионы болсаң оның орны бөлек деген сияқты сол себептен енді алдағы уақытта міндетті түрде алашбайдың жігіттерін ufc кіргіземіз деп ойлаймыз бізде соа әлі де жұмысәрине тілекшіміз енді қазір қазақстанда енді алаш прайттың дүркіреп шыққаны осындай үлкен жарыстар ұйымдастырып барша мына жекпе жек десе ішкен асын жерге оясатын жанкүйерлерді қуантып жаңа ұлы майдан дедіңіз алтын орда дедіңіз көптеген жарыстар ұйымдастырдыңыздар ғой енді алтын бастауында тұрдыңыздар деп айтсақ болады қазір енді қазақстанда актогон шықты найза деген тағы сондай промоушендар шығып жатыр ғой соларға ә, ертең солармен бәсекелесуге қабілеттеріңіз жете міз деп ойлайсыздар ма қалай болады сол енді өмірдің өзі, өзі күрес айтып ет, тұрған, айт тұрған себебім ол ұйымдардың артында үлкен қалталы азаматтар тұр деген секілді солармен қалай енді бәсекелеі құрасы жоқ да. ә, бәсеке әрқашан болған әрқашан болады ең бастысы бір орында тұрмау бір орында тоқтап қалмау себебі ә, кейбір лигалар көтеріледі да бір екі жылда жоғалып кетіп жататындар да көп ә, біз енді он екі жыл болды ә, біз енді қанша дегенмен қазір уақытта халықтың арасында құрмет бар былайша айтқанда өңірлерде алашпай филиалдар ашылып жатыр өңірлерде қолдаулар көбейіп жатыр дегендей бірақ әр уақыттың өзінің еншісінде ғой әр уақытта өзінің жұлдыздары пайда болады мысалы nfc қазір жарыстар ұйымдастырып жатыр октагон ұйымдастырып жатыр әрине кейде олар әлдеқайда бізден озып кетуі мүмкін бірақ бізге айтып жатады сендердің жекпе жектерің бәрібір ерекше дейді сол себептен оның бәрін бағасын жанкүйерлер береді менің қазіргі негізгі мақсатым енді да, бұл біреумен конкуренция жасау маған қазір қиын себебі мен артымда бір үлкен әлі де бір үлкен қаражат жоқ қолдау керемет жоқ былайша айтқанда тәжірибемен ә, көп жыл жинаған ә, содан кейін жаңағы өңірлердегі біздің филиалдардың ашылып жатқаны мені қуантады солардың арқасында енді сондай азаматтар көбейгеннен кейін мен өзіміздің болашағымыз бар екеніне көзім жетіп былайша айтқанда ең бастысы бір орында тұрып қалмай ақырындап осылай жұмысымызды ары жалғастыра беру өте тамаша жаңа айты сіз айтып отырсыз енді бұрынғы жұлдыздардың барлығын қазіргі мықтыларды айтып өттік қой енді ал келешекте қандай алашбаетың сапында қандай ә, келешегі жарқын деп айтуға тұратындай бір жас таланттар жас дарынды жастар бар қандай болашақ жұлдыздарды көріп отырсыз өзіңіз мен қазір мына клубты кішкене үзіліс алдым себебі өзіміздің академияны ашып барып қайтадан қолға алмасақ қазіргі спортшылардың негізгі ә, екі ғана мақсат бар ғой біреуі олармен күндіз жүріп жұмыс істеу ол өте көп уақыт кетеді екіншісі үлкен қаражат салу керек басқаша спортшылармен жұмыс істеу қиын ал мен енді қазір уақытым бұрынғыдай жоқ өйткені уақыт алып жатыр біраз уақытымыз кетіп қалды сол себептен біз қазір ыы жаңағыдай қаражат табу керек осы жарыстарды ұйымдастыра беру керек ары лиганы дамыта беру керек деген сияқты енді кейін академияны ашу міндетті түрде ойда бар өзім зал ашқан кезде мен сол залда қайтадан маған ұнайтыны осы спортшыларды ауылдан келеді ғой ешкім танымайды сол таланттарды алып көтеріп шығару маған сол ұнайды да а былай көзге түскен дайын спортшыны барып контракт жасап жаңағыдай үй алып беріп ақша беріп ол маған қызықтырмайды ондай контрактлар қазір көбі сөйтіп жатыр ғой дайын спортшыларды алып кетеді да қазір енді біздің алаш лигасында жақсы көзге түсіп осы біздің лигамен біз, ә, жұмыс істеп жай жүрген балалар қазір үлкен жетістікке жетіп жатқан балалар бар мысалы тимур Жапаров деген жақсы спортшы көзге түсіп жүр а, бағдос олжабай деген спортшылар бар Алаш Пайт та қазір алмас ализаковтың ученигі мысалы одан кейін ғалымжан қанаев кадиннан қа шығып жүрген спортшылардың бірі тараз алашбай деген филиалдың жаңағы гладиатор бұрынғы балалары мұқағали есбай бірақ денсаулығы кішкене сыр беріп жүр өте жақсы бала Раванбек бекболат жақсы өнер көрсетіп жүрген балалар одан кейін мақсат ес, Пулат деген де бір азамат бар оны да қазір байқап көреміз былай данный өте жоғары енді былайша айтқанда көп сборларға шығару керек көп олармен жұмыс атқару керек та сол жағынан кішкене жетіспей қалып жатыр енді әзірге әйтеуір қолдан келгенше қолдап жатырмыз жалпы беталыстар жаман емес замзагүлде бізден бастап бізден шыққан қыздарымыз қазір мысалы осы америкада жүр қазір осы субботада жаңағы пфл деген бар ғой бір миллион доллар деген, сол организацияд екінші жекпе жегіне қатысып сол сияқты енді бар жақсы спортшылар енді былай ғой алтын шыққан жерді қасаң алтын шыға береді ғой сол сияқты батырлар біздің енді тарихымыздың бәрі батырлар көп шыққан сол себептен ол міндетті түрде шыға береді біреуі кетсе екіншісі шыға береді д онымен жұмыс істеу керек олармен その тек қана сон жаңағы ufc тақырыбына тағы болсақ ресейде орынборда облысында туып өскен қандасымыз дамир ә, есмағұлов бес жекпе жегінде жеңіске жетті ғой ufc -де. бірақ соның өзі топ 15 бестің қатарында жоқ соны рейтинг ол қалай жасалады сонда неге жоқ бес жекпе жектен кейін енді оны мен сіздерге айтып берейін сіздер, сіздер түсінбей отырған шығарсыздар оның топқа кіру үшін ол жекпе жектерін ғана есептемейді оның жиі төбелескенін есептейді дамир см үш жекпе жек отқаннан кейін ә... сухожилиясынан үзіліп екі жыл ма ол үзіліс алды травма болып екі жыл жоқ болып кетті былайша айтқанда еш жерде жоқ болғаннан кейін ол рейтингісі төмен түсіп кетеді сонымен ол операциядан бәрінен өтіп восстановительный процесс дейді біраз үзілістерден кейін жарақатын емдеп келгеннен кейін ол весогонкадан өте алмай қалды төрт килограмм перевес болды сөйтіп тағы бір жарыс өткізіп алды ол деген үлкен былайша айтқанда ол біріншіден етті организацияны Бес қа қалды жаңағыдай жарақаты бар соның бәрі айналып келген кезде оның рейтингсін түсіріп жіберді ал жеңіс жағынан иә бес жеңіс қатардан ұтты ол үлкен жеңістік әйтпесе дамир топқа келіп қалған кезде жаңағыдай жарақат алып отыр енді бұл ә үлкен топқа жеткенге дейін мүмкіндігі болса жиі жиі қатысқан жақсы мысалы петрионды да білесіздер ғой бір жарым жылда бір жарым жыл ма аз уақыттың өзінде чемпион болып кетті ол өте сирек кездесетін жағдай мысалы хабиб титулдыққа қанша жыл жүрді бір бой бір жыл перерыв травма анау мынау деген сияқты а петрон жиі жиі шамаевта сөйді өзіңіз білесіз бір айда екі жекпе жек тез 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 көтерілді да кәдімгідей ufcің жұлдызына айналып кетті ол да сол боестердің жаңағыдай өзінің денсаулығын дұрыс күте білуі дұрыс жаңағыдай әр жарысқа дұрыс подход дейді ғой дұрыс дайындықпен келіп жаңағыдай ұзақ үзіліс алмай кейбіреулер бір енді омай емес қой үлкен жаңағыдай бір жарыстың өзінде қаншама лагерден өтеді қаншама дайындықтан келеді одан кейін востонительный процесс демалу керек ұзаққа созылып кетеді одан кейін қайтадан дайындық бастау керек сол негізі кейбір спортшылар жекпе жектердің аралары өте ұзарып кетеді егер уақытында жиі жиі шығып жатса мысалы шафқат жиі шығып жатыр да қазір келесі жекпе жек күзде мысалы қарасаңыз бүгін төбелесті енді мынаны халық ә, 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 қазір біраз ыстық суы басылғанша бұның келесі жарысы басталып жатады да кіммен шығатыны ол бітіп жатса үшіншісі бұл былайша айтқанда организатор жаңағы ufc болсын кез келген организацияға ол керек мысалы біреуді жұлдыз қылып екі жыл жоқ болып кетсе ұмытып қалады ғой оған қаншама уақыт кетті ақша кетті лол бір жекпе жек ұтты ох мынау осылай төбелесті деп елдер қызығып жатқан кезде ыстық суы басылмай енді мынаумен шығады деп оны ұтып жатқан кезде енді анаумен шығады деп отырған кезде ол жаңағыдай коммерциялық жағынан да егер енді жаңағы mma туралы айтып жатырмыз ғой енді неше түрлі спортшылар көптеген клубтар бар осы әйелдер mmс қалай дамып жатыр біз енді ең ен бірінші замзагүл файзуллаеваны білеміз бопай деген бүркеншік есімімен шығып жүрген басқа да бір бірең сараң спортшылар ғана бар ма әлде қатары көбейіп келе жатыр ма қыздардың да енді қыздардың жекпе жегі маған ұнамайды ол халықтың көбісіне де ұнамайды оған бәрі қарсы оны менде ойымда болған жоқ бірақ біз спорт тада жүргенде мен замзгүлді көретінмін жеті рет қазақстан чемпионы дзюдодан резинки тартып жатады өзінің физикасы дайындығы мінезі жүрісі бүйтіп қараған көз қарасы бәрі боестерге бір батырларға сондай ұқсайды да ойлайтынмын осы қыз өлесе қалай болады екен деп сол кезде как раз мына ufc дің чемпиондары жаңағы кімдер шығып жатты ғой рондо роузи сосын ана кім еді аттарын ұмыта бастадық қой жаңағы валентина шевченко соның алдында шыққан жаңағы стойкада бірнеше рет нуня ненің чемпион болды ғой к одиннің кикбоксингтің сол салмақ қана қызық шығар деп ойлаймын жетпіс килограмм ба салмақ осы салмақта жаңағы жұлдыздар көп сол себептен замзагүл келгеннен кейін біз мен айттым онда сен өте мықтысың ғой физикалық жағынан егер ондай ойың болса бірден екі жекпе жек жасайық бір күнде уақыт созбай енді қыздарға тез шығып кетуге мүмкіндік бар да ұлдарға қарағанда деп бір күнде өзбекстан мен қырғызстаннан екі қыз шақырып сол жерде бірінші жаңағы өзбекстан қызымен ба шықты замжагүл сол кезде жаңағы өзбекстан қызы ударник қой бірінші удар тиген кезде замжагүл құлап қалды да нокаутқа мен қорқып кеттім бірақ әйтеуір бүйтіп есін жинап тұрды да сонымен бірдеңке қылып әйтеуір жығып жаңағыдай болевой жасап ұтты ұтқаннан кейін жаңағы екінші жекпе жекке шықпаймын дейді қайтып қалыпты да беті удар көптен удар тимеген бірінші рет наверное сосын біз ана жерде болмайды енді қырғызстаннан шақырдық қой енді шық ұтасың сен қарасайшы қандай сен просто ашылмай жатсың кішкене жұмыс істе аяққа тұрма жан жаққа баспен ойла деген сияқты сөйтіп екінші қызды ұтып сонымен кейін біз лиана джожуамен шығардық қой атырау алаш айбары деген атырауда өткізген жарыста иә лиана джоджуа деген грузияның қызы болтын грузинка соны арнайы шақырып ол fight чемпион чемпионы болды кейін ufcnң звездасы болып кетті ол да кейін ufc ға шығып сол қызды біздің замзагүл ұтты сонымен замзагүлдің осыдан бір үш жыл бұрын ба ufc ға кіретін мүмкіндігі пайда болды осы саят абдрахманов шақырған кезде визасы шықпай кешігіп содан замзагүл жаңағыдай тұрмыс құрды біз енді айттық қыздың негізгі мақсаты тұрмыс құрып жа, ана болу ғой енді бірақ енді өте өкінішті енді жетіп тұрып кетіп қалған деп солай ойладық сонымен тұрмысқа шығып екі бала туып ұл туып ә, екі жыл үш жыл үзілістен кейін қайтып оралды мен спорттан басқаны енді арманым екен соның негізгі нүктесін қоймай кетіптін деп енді көрейік енді ұзақ үзілістен кейін қандай деңгейдесің ары қарай бола ма болмай ма деген сияқты өзбекстаннан камалдин камалдинова соны шақырып ол да дзюдодан самбодан азия чемпионы екен жас қыз екен бірақ сол екеу өтте бір зрелищный жекпе жек болды с алашбайта кәдімгідей қызық тартыстан өзбек қызды өте мінезді қыз екен соны зорға дегенде жеңіп мен айтқанмын енді саған әлі бір екі жекпе жек керек жек үлкен лагерьлерден өту керек деп бірақ, бірақ пфлден жаңа миллион доллар гран приға он алты адамың ішінен миллион доллар тігеді америкадан ұсыныс түсіп сонымен біраз үзілістер алып замзагүл қазір пфлда америкада осы аптада жекпе жекке шығады замзагүлге ақ жол дейміз енді а былай көп қыздар звондап жатады шыққысы келіп жатады шыны керек енді ол өте сирек мысалы жаңағы замзагүл сияқты бір көзге түсетін көрінетін бір мықты қыздар болып жатса енді амал жоқ бағын байламай мүмкіндік беріп кішкене жасауға болады жекпе жек ал былай жалпы қыздар әйелдердің жаңағыдай жекпе жегін дамыту деген ондай ойда жоқ ал сонымен құрметті көрермендер бізде қонақта болған алаш прайд клубының президенті елімізде аралас жекпе жек өнерінің дамуына өлшеусіз еңбек сіңіріп жүрген данияр қасқарауов мырза болған сонымен біздің бағдарлама ұнаса лайк басыңыздар көріңіздер тіркеліңіздер